Есімдері елге беймәлім әншілер көп. Дарын бар да, атақтың жоқтыға неге байланысты? Қарапайым орындаушыдан қалай жұлдыз жасауға болады? Бейне материалға назар салыңыздар. Жұмбақ тылсым мен, күресіп жаным, күрсінгем, қарадым көзді алмай, келім қалмай. Мерейінді өсіретін жарнама. Өнерде жүргеніне 10-15 жыл болса да, қазіргі таңда ешкім танымайтын әншілер көбейіп кеткен. Мұның себебі неде екенін өздерден сұрап көрейік. Официально айтатын болсақ 10 жылдан асып кетті, бірақ арасында үзілістер болды. До-мажор тобынан бөлінгеннен кейін 3 жылдай, 3.5 жылдай уақыт сахнаға, эфирге әнде жазған жоқпын, ешнәрсе жазған жоқпын. Бірақ негізі ойлағам өнер тастаймын деп ше. Бірақ енді мамандығымыз, дипломымыз осы болғаннан кейін алысқа кете алмадық қой негізі. Енді өмір бақи өміріңді өнерге арнап келе жатқаннан кейін ары қарай басқа жұмыс істедім, істемедім емес. Бірақ бәрібірде бір ләззат деген сияқты нәрселер болады ғой, өзің бір құмарың қану деген нәрселер болмайды да. Енді ана таныстарың, бәрі достарың бәрі өнерде жүргеннен кейін ана әнді жазып жатады, мына әнді ақылдасып сөйтіп жатқаннан кейін өзің ішің күйіп, одан кейін енді қайтадан өнерге осы бір жылдан асып кетті. Бір жылдан асып қазір қоржында бір 15 әндей бір бейне баян бар. Әлде әншілер жарнамаға қомақты қаржыларын қимайды ма? Бұл сұраққа Назгүл Әбілбекова былай деп жауап берді. Өйткені менде сондай қаржы көп деп айта алмаймын. Өзімнің Құдай берген, Аллаһ берген нәсібесімен әйтеуір шығып жүрмін сахнаға. Мен ойымша мынандай болу керек сияқты қазір. Жанды шу керек сияқты. Көп жанды дауысты әншілеріміз шетте қалып, жақсы айтатын әншілеріміз бәрі спонсор жоқ, қаржы жағы жетіспейді, сондықтан шетте қалып қойып жатыр да. Содан кейін көбінде қазір фонограммаға бет бұрып кетті ғой әншілердің бәрі. Соны жою керек сияқты. Халық арасында танымал болу үшін өнер майталмандары қандай әрекетке барады? 200 доллардан басталатын болса, кейде болып қалады, 100 доллардан шығып қалатын кездер болып қалады. Енді ондай кезде шыны керек, қалтаңызда ақша жоқ болған кезде қарызданып кететін кездер де болады да негізі. Хиттің бір екі түрі болады да, не түрдің хиті, не әннің хиті болады да. Шыны керек басында Асхат арқын ешкім таныған жоқ қой, кім ол дейді да, сұрасаң, бірақ чип-чип десең деп сөйдеді да, ол жа әннің хиті да. Ал түрдің хиті болады Динара Қырықбаева. Қай әнін жатқа білесің десе, ешқандай әнін жатқа білмейді ғой, бірақ түрін біледі да бәрі. Сол сияқты екі мақсатта болады эфирге көп шығатын адамдар. Ол да хит болып саналады, әннің хиті бар, ол да хит болып саналады да. Сол үшін енді бақ қайсына бұйырады, соған бұйырады да негізі. Енді бірақ енді хит жасаудың өзі де қиын ғой. Тегін той мен қайырымдылық концерттен шаршаған әнші той ұйымдастырушыларына ренжісін білдірді. Енді алдағы уақытта кім шақырса да ақшасын төлемесе ешқандай да шараларға бармайтынын айтып отыр. Өзіміздің күшімізден көтеріліп кеткен кезде әйтеуір іздей бастайсыңдар енді деп, қазір шыны керек көп нәрседе шықпаймын негізі. Көбейіп кетті ғой негізі, шыны керек ше. Айтамын, қайырымдылық болса менің ставкам, например, 200 мың теңге болатын болса, жарайды 100 мың теңгеге шығып берейін, 100 мың теңге қайырымдылыққа жұмсайын деп саламын да деген сияқты нәрселер болды. Жарнамасына бір айда 2 миллион теңге қаржыны өз қалтасынан шығарған Ермек Мұқашовтың да айтары бар. Өз қалтамнан жұмсайын да, шыны керек. Енді қаншалықты тапқанда, енді әр жақтікі әр қалайғы, бағанағы клип түсіру, фотосессия, бағанағы киім, ән жазу. Қазір ән жазудың өзі де баяғы заман сияқты емес болып кетті да. Бір әнді жоқ дегенде 1000 доллар көлемінде жазасың да. Енді елестетіңсің, 1000 долларға мен бір айда бір ән жазамын ба, или екі ән жазамын ба деген сияқты ғой. Екі ән жазсам уже 600-700 мыңдай көлемінде. Оның ішінде киімің бар, оның ішінде бейнебаяның бар, оның ішінде бағана фотосессия бар. Жоқ дегенде бір айына, өтірік айтпасам, бір 2000 доллардай ақша жұмсаймын ше. Отандық әншілер шетелдік әріптестерден қалыспай отыр. Бүгінгі таңда олар да жарнамаға тапқан таянғанын жұмсауға әзір. Сіздермен бірге болған Айгүл Ысқақ.